Қарашаның басында Қазақстанда күніне 80-100 адам коронавирустан қайтыс болады деп есептейді Алмаз Шарман. Вашингтон университетінде Крис Мюррей моделіне сәйкес қарашаның басында Қазақстанда COVID-19 дертіне 20 мыңнан астам адам шалдығып, күніне 80-100 адам қайтыс болады. Джон Хопкинс университетінде көп жыл қызмет еттім. Әлі де әріптестеріммен академиялық байланыстамын. COVID-19'ың жағдайына байланысты әрі қарайғы жағдайларды ескеріп, денсаулық сақтау саласын модернизациялап, экономикасын жеделдету үшін үкіметке жоба ұсынған едім, деді Алмаз Шарман, Асқар Маймин мен Ел үміті бағдарламасы аясында өткен кездесу барысында. Диабет ауруымен ауыратындар, семіздікпен күреспегендер, жүрек ауыратындар, метабиологиялық синдромы бар жандарға коронавирусты жұқтыру 80%-ға қауіпті. Осыған байланысты ресурстарды созылмалы аурулар бар жандарға жұмсау керек. Дененің саулығы бала кезден шынығудан басталады, сондықтан ата-аналар мен ұстаздар бұған аса мән берген жөн деп есептейді профессор. Алмаз Төрегелдіұлының сөзінше, қоғамдық денсаулық сақтау мамандары, Біріккен Ұлттар Ұйымы, ЮНИСЕФ, балалар қорымен тығыз байланыста. Пандемияға байланысты жұмыстарды қаржыландыруға екі жақта қызығушылық танытып отыр. Балалардың санасын өзгертіп, барлық құндылықтардың маңызды екенін ұқтыру аса қажет деп есептейді медицина маманы. Сонда ғана олар пандемияға да, басқа да ауыр жағдайларға дайын болады.